Армыстар ардақтағайын, ұлттық арнада ақпарат сіздермен бірге Альбина Әшім. Бүгінің басты жаңалықтары. Қазақтың қазба байлығын Қытайға заңсыз сатқан, қарағандылық кәсіпорын 120 тоннадан астам темір рудасын көрші елге рұқсатсыз өткізіп келген анықталды. Сауданың құны қандай? Бүгін обырға қарсы күрес күні, арнайы күн бар, алайда нәтиже жоқ. Елімізде жыл сайын 14 мың адам қатерлі ісіктен көз жұмады, 190 мың науқас есепте тұр. Мыңға жоқ операция салатын болса, соның 65%-ден жоғарысы қатерлі ісік болып келеді. Жалпы ісіктің қазіргі күнге дейін толық қандай фактордан болатын себебі анықталмаған. Ең үздік 50 ғалымға 6 миллион теңгеден, ой-озық ғылыми қызметкерлерге жыл сайын премия берілмек. Сенат ғылым туралы заңға осындай өзгеріс енгізді. Шеберліктің шегі жоқ. Жамбылдық бойжеткен сал болып туса да дарынын ауызбен сурет салып дамытып жүр. Оның туындылары аукциондарда сатыла бастады. Көбінесе анимация жанын салғанды ұнатам, анимациялық суретке. Персонаждарды, сол табиғатты салған жақсы көрем. Алдымен Ақордадан келген ақпарат президент мәдениет және спорт министрін қабылдады. Ақтоты Райымқұлова мемлекет басшысына мәдениет, спорт, туризм, кинематография салаларында атқарылған жұмыстар жайлы есеп берді. Әрі тәуелсіздіктің 30 жылдығы, жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы, күш атасы Қажымұқан Мұңайтпасұлының 150 жылдығын атап өтуге арналған шаралар жайлы айтты. Сондай-ақ Токио Олимпиадасына дайындық балалар мен жасөспірімдерге арналған шығармашылық үйірмелер де сөз болды. Қасым Жомарт Тоқаев идеологиялық тәрбиелік маңызы зор жұмыстарды рухани жаңғыру бағдарламасын цифрландыру бойынша қолға алынған бастамаларды жалғастыруды тапсырды. Ал қорғаныс министріне президент әскердің әлеуетін арттырып, қарулы күштерді цифрландыруды тапсырды. Кездесуде Нұрлан Ермекбаев Қазақстан армиясының заманауи қару-жарақ және техникамен жабдықталуы, ақпараттық қауіпсіздік пен бітімгершілік бөлімдердің дайындығы жөнінде мәлімет берді. Әрі армияны жаңғырту жобасын ұсынатынын хабарлады. Оның іске асуы армияның қуатын арттырып, әлеуметтік экономикалық тиімділігін қамтамасыз етуге зор мүмкіндік береді дейді. Мемлекеттік сатып алу туралы заңнаманы жетілдіру қажет. Қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевқа президент осылай деді. Ал министр бюджеттің тең бөлінуін қамтамасыз ету, салық кеден әкімшілігін цифрландыру, көлеңкелі экономиканы азайту, мемлекеттік активтерді басқару мен аудит жүйесін жетілдіру жайлы айтты. Мемлекет басшысы алдағы 3 жылдық республикалық бюджетті оңтайландыруды тапсырды. Ресми органдардың негізсіз шығындарын анықтап, олардың алдын алуды жүктеді. Жалғастырамыз. Сириядан бір топ қазақстандық елге қайтарылды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен сыртқы істер министрлігі халықаралық ұйымдардың қолдауымен арнайы операция өткізген. Нәтижесінде 4 ер адам, 1 әйел және 7 бала елге оралды. Ұлттық заңнамаға және халықаралық міндеттемелерге сәйкес террористік іс-әрекетке қатысқан адамдар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жетім балалар жақын туыстарының қамқорлығына беріледі. Ал осы таяу шығыстағы тыныштықты қорып жүрген Қазақстанның бітімгер сарбаздары Райтекс оқу жаттығуына қатысты. Бітімгерлер таң сәріден оқу дабылымен көтерілді. Сценарий бойынша базаға жақын жерден жарылғыш зат табылды. Әскерилер бірден белгіленген тәртіп бойынша әрекет етіп, оны залалсыздандырды. Шығыс Қазақстанда жол апатынан 2 медицина қызметкері қайтыс болды. Қайғылы оқиға Өскемен Семей тас жолында болған. Ауа райының қолайсыздығынан жүк көлігі жолдың қарсы бағытына шығып кетіп, жедел жәрдем көлігіне соғылған. Апат салдарынан 2 медицина қызметкері оқиға орнында жан тәсілім еткен. 42 жастағы хирург және 49 жастағы анестезиолог Үржар аудандық ауруханасында жұмыс істеген. Олар жедел жәрдем көлігімен Семейге науқасты жеткізіп, кері қайтып бара жатқан. Қайтыс болған дәрігердің бірінің соңында 3 баласы, екіншісінің 2 баласы қалды. Жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі жансақтау бөлімінде. Водитель скорой. Жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Оқиға орнында полиция департаментінің жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Сот сараптамасы тағайындалды. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой қайтыс болған дәрігерлердің отбасына көңіл айтты. Ал Екібастұз қаласының маңында жолаушылар мінген автобус аударылып қалды. Көлікте Богатырь көмір кенішінен түнгі кезектен шыққан 30 жұмысшы болған. Автобус жүргізушісі рөлге ие бола алмай, көлік жол жиегіне ауып кеткен, зардап шеккендер жоқ.
Еліміздің бірнеше аймағында автокөлік жолдары жабылды. Бұрқасын мен көктайғаққа байланысты Павлодар, Шығыс Қазақстан, Ақмола және Қарағанды облысында көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Көп жерде кеше-кешке басталған боран әлі басылған жоқ. Мысалы, өткен түннен бері Шығыс өңіріне 30 сантиметрге жуық қар түскен. Осының салдарынан бүгін таңертең Өскемен қаласында қозғалыс қиындады. Қоғамдық көліктер кестеден кешікті. Қарды шығаруға қаланың коммуналдық кәсіпорнының ғана емес, жеке мекемелердің де техникасы тартылды. Кешегі сағат 9-дан қар басталды, мінез қазіргі түс уақыты қар әлі жауып тұр. 12 сағат астам қар жауып тұр, тоқтамай. Бізде екі бригада түнгі бар, күнгі бар. Тәулік бойы жұмысшылар бізде істеп жатыр. Бүкіл қаламен санасақ 20 шақты грейдер бар. Ал батыс Қазақстан облысында 8 ауыл әлі жарықсыз отыр. Өңірде күн күрт жылып, ерген қар мен жаңбырдың мұз боп қатқан салмағынан бағандар құлап, электр сымдары үзіліп, 13 елді мекен жарықсыз қалған еді. Кеше солардың 5-еуі электр қуатымен қайта қамтылса, 8 елді мекенде қалпына келтіру жұмыстары әлі жүруде. Бұған 6 ауданның мамандары жұмылдырылған. Өзге де ақпарат. Павлодарда тәрбиеленушісі антисептиктен уланып қайтыс болған балаларды қолдау орталығының 4 қызметкері өз еріктерімен жұмыстан кетті. Ал мекеме басшысы оқыс оқиға бұқаралық ақпарат құралдарында көпшілікке жария болғаннан кейін ғана қызметтен кетуге өтініш берген. Естеріңізге сала кетейік, орталықта тұрып жатқан 3 қыз санитайзердегі сұйықтыққа су араластырып ішкен. 17 жастағы қыз бала бірден тіл тартпай кетті, ал екі құрбысы ауруханаға түскен. Емделіп шыққан қыздардың бірі Шығыс Қазақстан облысындағы тәрбиесі қиын балаларға арналған мектеп-интернатына ауыстырылды. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Орталықтың басшы орынбасарына қатаң сөгіс жарияланды. Сонымен қатар тәрбиешілер мен медициналық медбикеге де осындай шаралар қолданды. Сонымен қатар өзінің жеке өтініштерінің негізінде бір медбике, екі тәрбиеші көмекшілері қарауыл жұмыстан босатылды. Тенгрибанктың экс-менеджерлеріне іздеу жарияланды. Әкімшілік шаруашылық департаментінің бұрынғы директоры Алмаз Бақытұлы және банкке бағынышты компаниялар бірінің басшысы болған Тоғжан Рахметова халықаралық іздеуде. Қаржы мониторингі жөніндегі агенттік олар туралы кез келген ақпаратпен бөлісуді сұрайды. Ал бұған дейін Тенгрибанк басқармасы төрағасының экс-орынбасары Бақтияр Ілиясов пен банктің Алматы филиалының директоры Әсет Жадықов ұсталған. Бұрынғы менеджерлерге 5,4 миллиард теңге жымқырды деген айыпта. Еске сала кетсек, Тенгрибанк лицензиясынан былтыр қыркүйекке айырылды. Қарағандылық кәсіпорын 120 тоннадан астам темір рудасын Қытайға заңсыз сатқан. Бұл дерек биыл қаңтар айында әшкере болып, заңсыз темірген өндірісінің жолы кесілді. Тергеу барысында 2016-2017 жылдар аралығында облыстағы коммерциялық кәсіпорындардың бірі 120 тоннадан астам теміргенін өндіргені анықталды. Сөйтіп, қара метал шикізатын үлестес компания арқылы көршілге өткізіп отырған. Осылайша жалпы құны 1 миллиард теңгеден астам пайда тапқан. Қаржылық мониторинг комитеті бұл дерек бойынша іс қозғап, тергеу жүргізіп жатыр. Ал Атырауда осыдан 3 жыл бұрын әрқайсысы 300 миллион теңгеден астам бюджет қаржысына салынған полиция бекеттері жабылып қалды. Енді қаңырап бос қалған 4 нысанның екеуі сенімгерлік басқаруға берілмек. Бұған дейін тендерге 2 рет шығарылды. Алайда ғимараттарды күтіп ұстауға қызығушылық танытқан ешкім жоқ. 2019 жылы Ішкі істер министрлігі мұндай полиция бекеттері парақорлықты күшейтеді деп мәлімдеген еді. Содан кейін қызметі тоқтатылды. Сонымен қатар елімізде бір карантиндік және басқа да шаралар болған жағдайда сенімгерлік басқаруға алушы объектіні босатып, 24 сағатта босатып, уақытша пайдалануға үкіметке беруге міндетті. Қызылордада басшылық лауазымдағы 2 бірдей полиция өкілі сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен қамауға алынды. Бұл қылмыстық дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүріп жатыр. Жергілікті полиция қызметінің бастығы өзінен жоғары лауазымды басшыға жұмыс кабинетінде 95 мың теңге көлемінде пара беріп жатқан жерінде екеуі де құрықталған. Кейін шенділердің бірі уақытша ұстау абақтысында қамақ бөлмесін таңдап жүрген сәті бейнебақылау камерасына жазылып қалған. Бұған қатысты толық мән-жайды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті жария етпегенімен жоққа да шығарған жоқ.
Ал Шымкентте қоғамдық көлік жүргізушілерінің төңірегінде туындаған дау шаһар әкімімен кездесуден соң шешімін тапты. Ақпан айынан бастап жолаушы тасымалдау компанияларына бюджеттен субсидия беру арқылы жүргізушілердің еңбекақысы 200 мың теңгеге дейін өсетін болды. Яғни олардың еңбек еткен әр сағат үшін енді 1110 теңгеден төленеді. Егер жұмыс күні демалыс не мерекеге тура келсе, жалақыға қосымша тағы ақша төленетін болып келісілді. Сондай-ақ жиында кондукторлардың да мәселесі оң шешілді. Бұдан былай олар ай сайын компаниядан 100 мың теңге көлемінде еңбекақы алады. Ал автобусты жуып тазалау және газ құю шығындарын компания өз есебінен жүргізеді. Осындай келісімге келген автобус жүргізушілері бүгін таңертеңнен кестеге сай жұмыстарына кірісті. Біз мемлекет тарапынан еңбек инспекциясы бар, процедура бар, сіздер құқықтарыңызды қорғаймыз. Егер де алдап жатса, ақшаларыңызды дұрыс келмей жатса, заң тәртібіне болмай жатқан жағдайда біз келіп оларға прокурорға бәрігеліп тиісті жазасын алады. Жалғастырамыз. Түркістан облысында Келес ауданының тұрғыны 500-ге жуық адамды жинап көкпар ұйымдастырған. Әрекет жасаңыздар айналайын шабандоздар. 5000 теңге бір сергені бар баласыздар ау. 5000 теңге. Полиция қызметкерлері ойынды дереу тоқтатып жиналған жұртты тарқатты. Ауыл тұрғындарына карантин талаптарын бұзбау қажеттігі түсіндіріліп, көкпар ұйымдастырғандарға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Қатаң ескертуге қарамастан тығылып той жасайтындар азаяр емес. Қаңтар айынан бері өңірде 11 мәрте көкпар өткізілген. Кінәлілердің бәріне әкімшілік айыппұл белгіленді. Ақмола облысында соңғы тәулікте 14 оқушы коронавирус жұқтырған. 3-90 басталғалы өңірде барлығы 296 бала індетке шалдыққан. Оның 115-і мектепке барып жүрген. Ауру тіркелген білім ошақтары бірден карантинге жабылуда. Қазір облыс бойынша 49 мектеп жұмысын уақытша тоқтатты. Барлығы 2 апталық карантинде. Өңірде дертке шалдыққандардың 10% кәмелеттік жасқа толмағандар. Ал облыс бойынша соңғы бірнеше күнде инфекцияның таралуы төмендеп келеді. Идет рост среди школьников. Мектеп оқушылар арасында ауырғандар көбейіп жатыр. Сондықтан егер мектепте бір ғана науқас анықталса да, оқу орны карантинге жабылады. Тек балалар ғана емес, мұғалімдер мен техникалық қызметкерлер арасында да ауруды жұқтырғандар бар. Байланыста болғандар анықталып, бақылауға алынды. Мәжіліске медицина саласынан келген депутаттар коронавирусқа қарсы екпе салдырды. Вакцинацияның алғашқы кезеңінен бүгін Зарина Камасова, Ғалымжан Елеуов және Лариса Павловец өтті. Олар 7-ші шақырылымдағы мәжіліс депутаттары болып сайланғанға дейін індетпен күрес шеңберінде аймақтарда медициналық мекемелерде жұмыс істеп, халыққа қажетті көмек көрсетті. Қалған депутаттарға екпе наурыз айында денсаулық сақтау министрлігінің кестесіне сай салынады. Ал мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин осыған дейін коронавирус инфекциясымен ауырған. Ағзасында антидене жеткілікті. Сол себепті екпе салдыруды қажет етпейді, дейді мәжілістің баспасөз қызметіндегілер. Дәрігер ретінде мен қазір тек жаппай вакцинация коронавирустың таралуына қарсы тұра алатындығын жақсы түсінемін. Әрине, бұл әр адамның ерікті шешімі. Мен өзім үшін бұл мәселені бір жақты шештім. Екпе жасағым келді, бүгінде келіп отырмын осы емханаға. Өйткені менің денсаулығым туыстарым мен достарым денсаулығы осыған байланысты. Сыр өңірінде 340 адам коронавирусқа қарсы екпе салдырды. Оның басым бөлігі медицина қызметкері болса, 20 тұрғын ерікті түрде жасатқан. Қазір қала бойынша 3 емханада екпе егу кабинеттері жұмыс істейді. Ресейден әкелінген 1000 доза вакцинаның 40%-ға жуығы қолданылды. Әзірге теріс әсер беріп, денсаулығына шағымдану жағдайы тіркелмеген. Ал осыдан 3 күн бұрын вакцина салдырған Мейірбике Ләззат Байтабынова ағзада ешқандай өзгеріс байқалмағанын айтады. Алдыңғы шепте біздер медицина қызметкерлері көп халықпен ара қатынаста, қарым қатынаста боламыз. Сол себепті біз ешқандай қорқудың, ештеңенің қажеті жоқ. Мен мысалы бірінші ақпан күні алғаннан кейінде ешқандай маған жанама әсері берілген де жоқ. Температура ешқандай болған жоқ. Ал солтүстік Қазақстан облысына жеткізілген 1200 доза вакцинаның 3 күнде 75%-ы егілді. Екпе салынғандардан ешқандай шағым түскен жоқ, дейді мамандар. Жалпы соңғы аптада ауру жұқтырғандар саны біршама азайды. Бірақ өңір әлі қызыл аймақтан шыққан жоқ. Қазіргі күні 452 адам стационарда ем қабылдауда, 22 науқастың жағдайы ауыр.
Енді елдегі жалпы эпидахуалға тоқталсақ, сары аймақтан қызылға қайта осты. Кеше ғана қауіпсіз саналған батыс Қазақстанда бүгін эпидахуал ушықты. Осылайша Ақмола, Павлодар және солтүстік Қазақстан әлі қызыл аймақта тұр. Ал сары аймақта Атырау, Қостанай, Шығыс Қазақстан облысы мен Нұр-Сұлтан қаласы бар. Қалған өңірлерде жағдай тұрақты, олар жасыл аймақта. Вирустың таралуына келсек, кеше бір күнде 1280 адам індетке шалдыққан. Осайша ауырғандардың жалпы саны 191 мыңнан асты. Сондай-ақ 82 адамнан вирусты пневмония анықталып, 2 науқас қайтыс болған. Ал британиялық The Lancet медициналық ғылыми журналы Спутник V вакцинасының 91,6%-ға тиімді екенін жариялаған еді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл ақпаратты растап отыр. Ұйымның ресейдегі өкілі Мелита Войнович вакцина сатып алуға мүмкіндігі жоқ мемлекеттерге тегін екпе жеткізу бойынша келіссөздер жүргізіліп жатқанын және ресейден де қолдау күтетінін жеткізді. Ал Түркияда коронавирустың өзгеріске ұшыраған түрлері таралып жатыр. Коронавирустың ағылшын мутациясы деген атпен танылған түрін бүгінге дейін 196 адам жұқтырған. Бұл ақпаратты елдің денсаулық сақтау министрі Twitter парақшасында жазған. Ал вирустың оңтүстік африкалық түрі 2 адамнан, бразилиялық мутант түрі 1 адамнан анықталды. Қазір бұл науқастар ауруханаға жатқызылып оқшауланған. Ал мутант вирус жұқтырғандар мен қарым-қатынаста болғандардың барлығы анықталып карантинге алынды. Ақшта коронавирус жұқтырғандар азайып келеді. Індетке шалдыққандардың тәуліктік көрсеткіші өткен аймен салыстырғанда 250 мыңнан 125 мыңға дейін азайған. Алайда мамандар ковидтің жаңа түрлері жағдайды ушықтыруы мүмкін дейді. Штаттарда бір күнде оңтүстік африкалық, бразилиялық және британиялық штам 546 адамнан табылған. Еуропаны да мутацияға ұшыраған вирус дендеп тұр. Ұлыбританияда 10 миллиондай адам вакцина қабылдап үлгерсе де эпидахуал әлі жақсара қоймады. Биліктің хабарлауынша вирустың таралуы бәсеңдесе, наурыздың 8-інде мектептер ашылуы мүмкін. Ал Испанияда пандемия кесірінен жұмыссыздық артып, 4 миллиондай адам табысынан айырылды. Мамандар бұл көрсеткіш әлі өсуі мүмкін дейді. Себебі британиялық штам өткен аптада 267 адамнан анықталғандықтан қатаң талаптар әлі сақталуы мүмкін. Украина президенті Владимир Зеленскийге импичмент жариялануы мүмкін. Оған мемлекет басшысының елдегі оппозициялық үш телеарнаны жабуы себеп. Зеленскийдің хабарлауынша, арналар Ресей саясатын жақтап, Украина қауіпсіздігіне қатер төндіруде. Алайда олардың басшысы, жоғарғы рада депутаты Тарас Казак, бұл шешімді заңсыз әрі саяси өш алу деп отыр. Осыдан кейін Казакты қолдайтын оппозициялық партия президентті қызметінен кетіру туралы бастама көтеретінін жеткізді. Сарапшылардың дерегіне сүйенсек, екінші мерзім ел басқарудан үмітті Владимир Зеленскийдің рейтингі соңғы уақытта тым төмендеп кеткен. Қаңтардағы статистика бойынша оған халықтың тек 13,4%-ы дауыс беруге дайын. Елге ораламыз. Премьер-министр Асқар Мамин Алматы қаласында шаһардың әлеуметтік-экономикалық дамуы бойынша жиын өткізді. Кездесуде көлік және тұрғын үй инфрақұрылымын дамыту, білім беру, денсаулық сақтау, инвестиция тарту, қоршаған ортаны қорғау және қаланы газдандыру мәселесі қаралды. Сондай-ақ үкімет басшысы тұрғын үй құрылысы барысын пысықтап, жоспарланған жобаларды уақытылы әрі сапалы жүзеге асыруды тапсырды. Мемлекеттік кірістер комитеті ел азаматтарының офшордағы ақшасына салық салуды бастап кетті. Шетелдік шоттардан бұл адамдарға қанша қаражат түскен? Экономика жаңалықтарында әріптесім Ағырке Бектастан білсек. Ағырке, қайырлы кеш. Кеш, Арғалбина. Аударылған ақша 45 миллиард теңге. Қомақты қаржы 164 азаматтың шотына түскен. Ал салыққа қатысты қазір айтамын. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры зейнетақы жинағын алу бойынша түскен өтініштердің 20%-ға жуығын кері қайтарды. Кейбір азаматтар өтініште көрсеткен сомасы шекті мөлшерден асып кеткен. Жалпы 8 күнде 60 мыңнан аса адамның өтініші қабылданды. Олардың көбі жауапты операторлардың бірі Отбасы банкінен түскен. Жалпы сомасы 240 миллиард теңгеден асатын 43737 өтініш қабылданды. Ал Халық банкінен 5 күнде 742 құжат түсті. Тұрғындар орташа есеппен қордағы қаражатының 5,5 миллион теңгесін сұраған.
Шетелдік шоттардан ақша алған азаматтар 68 миллион тенге салық төлет. Кірістер комитеті экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымымен электрондық ақпарат алмасу арқылы ортақ конвенцияға қол қойды. Биылдан бастап 100 заңды тұлғаның шотына қатысты мәлімет алады. Әзірге шетелден шотына ақша аударған 164 азамат анықталған. Олардың есеп шотына 45 миллиард тенге түскен. 68 миллион тенге салық осы азаматтарға салынып отыр. Есепте қате жіберген үкіметтік емес ұйымдар айыппұлдан босатылмайды. Кірістер комитеті 16 үкіметтік емес ұйымның шетелдік қаржыландыру туралы есебін заңсыздығы анықтады. Комитет бұл ұйымдардың да салық кодексіне сәйкес халықаралық ұйымдардан ақша түсуі, жұмсалуына қатысты ақпарат беруі тиіс екенін ескертеді. Наурыздан бастап Армениядан әкелінген көліктерді тіркеу аяқталады. Полиция департаменті елордада автокөлікті 20-40 көшесіндегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында тіркеуге болатынын хабарлады. Сонымен бірге 3 ақпаннан автомобильді қауіпсіздік хаттамасынан өткізетін орталық жұмысын бастады. Мұнай 2050 жылға қарай 173 долларға дейін қымбаттауы мүмкін. АқШ-тың энергетика министрлігі қаралтын құнына қатысты осындай болжам жасады. Дегенмен сарапшылар Брент бағасы орташа есеппен 2050 жылы 95 долларға жетеді деп есептейді. Кеше ОПЕК плюс мониторинг комитетінің отырысы өткен. Кездесуде тараптар биыл мұнайға әлемдік сұраныс тәулігіне 95,9 миллион баррельге жететінін айтты. Ал бүгін Брент бағасы 58 доллардан асты, WTI 56 доллар шамасында. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай, Альбина. Рахмет, Ағерке. Жалғастырамыз. Шымкентте өзгелдің азаматтығын қабылдаған мемлекеттік қызметші әлі күнге дейін білдей бір басқармаға басшылық жасап келеді. Полиция департаменті көші-қон басқармасының мәліметінше Олег Почевалов осы жылдың 20-шы қаңтарында Қазақстан азаматтығынан айырылған. Ол былтыр маусым айынан бері дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы. Басы дауға қалған шенеунік бір аптадан бері жұмыс орнында жоқ. Ресми органдардың сұраныс хатына жіберген жауабында көші-қон қызметі оның ресей азаматы болып табылатынын және Мәскеу облысы Красногорск қаласында тіркелгенін растады. Қошқан қызметті басқармасын қорытындысымен 1974 жылы туылған азамат Почевалов Олег Владимировичке Қазақстан Республикасының азаматтық туралы заңның 21-ші бабына сәйкес Қазақстан Республикасының азаматтығының айыру жайты тіркелді. Тәтудан еліміздің еңбек сіңірген жаттықтырушысы саналатын Олег Почеваловтың мемлекеттік қызметтегі еңбек өтілі жылға да жетпейді. Басқарма басшысының азаматтығына байланысты өткен жылдың аяғында да әріптестері ұжымдық арыз түсірген еді. Бұл жайт әдеп кеңесінде қаралып, мемлекеттік қызметшіні жауапқа тарту туралы қала әкіміне ұсыныс жолданған. Ағымдағы мемлекеттік қызмет туралы заңның сәйкес азаматтан шыққан жағдай болатын болса, ол мемлекеттік қызметтен жұмыстан шығуға негіз болып табылады. Уәкілетті мекеменің жағы айтқандай түсіндірмесі бар, соттың шешімін күтеміз. Енді елімізде үздік ғылыми қызметкер атағы тағайындалады. Ол отандық ғылымның дамуына үлес қосқан ғалымға ынталандыру мақсатында беріледі. Ал сыйақы көлемі 6 миллион теңгеге жуық. Сенат депутаттары бүгін ғылым туралы заңға осындай өзгеріс енгізіп, құжатты бірінші оқылымда қабылдады. Тілшіміз тарқатады. Ғылым туралы заңға кілең ғалым сенаторлар пікір айтты. Бақытжан Жұмағұлов қазір ғалымдарға шығармашылық еркіндік берілмей отырған тілге тиек етті. Ғылыми мақалаларды артық қаржы шығында батыстың басылымдарына тықпалай беруді тоқтату керек. Ғылыми идеялар мен қаржыларды делдалдардың пайдасына жұмыс жасап жатыр деген сөз. Отандық ғылыми журналдарды есепке алмайтын болдық. Осылай өз журналымыздардың құны түсіп барады. Енді уақыт оздыруға болмайды. Ал Ақылбек Күрішбаевтың айтуынша, агросаладағы ғылыми жобаларды жүзеге асыруға тым аз уақыт беріледі. Бар жоғы 3 жыл. Бұл уақытта жаңа сұрып немесе жаңа технология жасау мүмкін емес. Нәтижесінде тек шикі жобалар пайда болады дейді депутат. Бұлай ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеулердің уақытын қысқартуға болмайды. Себебі бұл саладағы зерттеулер бюджеттік жоспарлау мерзімін емес, ауа райының ерекшеліктерімен байланысты. Демек аграрлық ғалымдарымызды біз өзіміз тығырыққа тіреп отырмыз.
Ғылымды алға сүйрейтін инновация. Оның егілігін көру рейтингісінде былтыр Қазақстан әлем бойынша 77-ші орынға ие болған. Ал Ресей мен Белоруссияны бұлай қойғанда Монголия мен Ямайканың өзі біздің алдымызда жүр. 2019 жылы біздегі инновациялық өнім көлемі жалпы ішкі өнімнің небәрі 1,6% құраған. Осы көрсеткіш бойынша Ресейден 8 есе, дамыған елдерден 20-30 есе артта қалып келеміз. Себеп қаржылай қолдау жеткіліксіз. Енді жаңа заңға сәйкес бұл олқылықтардың орны толмақ. Мұның сыртында жыл санап қаржыландыру тетіктерде ұлғаятты. 21 жылы біз бұл қаржыландырудың 17%-ға ұлғайғандығын көріп отырмыз. Ел президенті қаржыландыруды жер қойнауын пайдаланушылардың есебінен 1%-ға жұмсау бойынша тетіктерді анықтау тапсырмасын берген болатын. Енді елімізде үздік ғылыми қызметкер атағы тағайындалатын болды. Сыйақы көлемі 5,834,000 теңге. Жылына 50 ғалымды марапаттау жоспарланған. Бұл жастардың ғылымға деген қызығушылығын оятып, ізденісте жүрген ғылыми қызметкерлердің бәсекеге қабілеттілігін арттырмақ. Білім және ғылым министрлігіне ереже құру бойынша құзыреттілікті беріп отыр. Бүгінгі күні ғылыми қауымдастықпен осы комиссияның жұмысы және нақты ғылыми қызметкерлерді таңдау критерийлері бойынша тиісті жұмыстар басталды. Жаңа заңда жаңалық көп, бастысы озық ғылыми жұмыстарды өндіріске дейін жеткізуге бақылау күшейеді. Саладағы плагиат пен ғаламтор арқылы сатылатын ғылыми еңбектердің жолы кесіледі. Бұл бағытта бас прокуратура мен нақты шаралар қолға алынады. Дарын Сағитов, Қазақстан ұлттық арнасы. Ал білім саласындағы өзгерістерге сай оқу орындарына академиялық дербестік берілді. Енді олар оқу бағдарламаларын жұмыс берушілермен бірге өздері әзірлейді. Бұл қоғамға қажетті сауатты маман дайындауға септігін тигізуі тиіс. Кәсіптік және техникалық оқу орындарына қатысты да бірқатар жаңалық бар. Толығырақ тілші материалында. Гүлнар 2 жылдан соң оқу бітіреді. Жаңа талапқа сай жұмыссыз қалам деп уайымдамайды. Ол мамандығы бойынша грантын енді мемлекеттік мекемелерде ғана емес, жекеменшік ұйымдарда да өтей алады. Мен осы грантты қалай өтеймін, қандай жұмыс орында жұмыс жасаймын деген сұрақтар мені мазалайтын болады. Жаңа қабылданған норма бізге өте жақсы септігін тигізді. Жастар көбіне жекеменшік ұйымдарда жұмыс істегісі келеді, себебі жалақы жақсы. Ал білім саласындағы реформалар мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамытып, еңбекақыны теңестіруге мүмкіндік береді. Студент бітіреді грантпен, ол не істейді? Ол біреумен келіседі, яғни коррупциялық келіседі де, сен мынаны тіркеп қоясың, жалақысын өзің ала бересің дейді. А результатында өзі басқа жерде жұмыс істеп жүре береді. Не үшін осындай проблемаларға жолықты? Жекеменшік компаниялар мемлекеттік қызметке қарағанда, ұйымдарға қарағанда жоғары жалақы төлейді. Мемлекеттік грант алу үшін енді жоғары оқу орындары аккредитациядан өтпейді. Университеттің материалдық базасы, студенттердің жұмыспен қамтылуы сынды талаптарға сай енді мемлекеттік тапсырысты уәкілеттік орган бөледі. Кәсіптік және техникалық оқу орындарына қатысты да өзгерістер бар. Колледждер әр мамандық бойынша оқу мерзімін өздері бекітеді. Соған сай оқу бағдарламасын әзірлейді. Сондай-ақ мемлекеттік тапсырысқа қатысуға құқылы. Биылдан бастап студенттердің өндірістік іс тәжірибеден өткен уақыты еңбек өтілі ретінде саналады. Ал тәлімгер жетекшісіне ақша төленеді. Оқу орындарының көптен бері көтеріп жүрген мәселесі ақылы қызмет көрсету және өздерінің өндірген шеберханаларда жаңа лабораторияларда өндірген жаңа өнімдерін сату мәселесі. Осы мәселені осы заң жобасына енгізіліп өзінің қолдауын тапты. Ақылы қызмет көрсету арқылы студенттердің тәжірибе жинауына мүмкіндік туады және оқу орындары қосымша қаражат тауып колледждің материалдық базасын нығайта алады. Ақниет Балтанова, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық арнасы. Алматыда былтыр жылу көздерінен шыққан қалдықтар көлемі 140 мың тоннадан асқан. Бұл туралы бүгін Алматыда экология, геология және табиғи ресурстар министрінің қатысуымен өткен жиында айтылды. Мегаполистің экологиялық проблемаларын шешу үшін бірқатар бастама бар. Мамандардың сөзінше ауаның ластануына негізгі себеп жылу электр станциялары, жеке тұрғын үйлер мен автокөліктердің көптігі. Сондықтан көктем айларында қала аумағына 19 экобекет орнатылып, автокөліктерден шығатын түрлі қалдықтар көлемі тексерілмек. Мамандар Алматы іргесіндегі екінші жылу электр станциясын көгілдір отынға ауыстыру жұмыстары 2025 жылы аяқталатынын атап өтті. Соның нәтижесінде орталықтан шығатын түрлі зиянды заттар 83%-ға азаймақ. Көгілдір отынға ауысу барлық жағынан тиімді дейді экологтар. Бір вариант болып, осында тазалағыштармен көмірде қалдырып, сонда жаңа тазалайтын жаңа фильтрлер қойып, оның бағасы 150 миллиардқа жақындау. Ал газға көшіру 90 миллиард болып тұр. Көмірді қалдырып тазалағыш өлсек, ол біріншіден 3 есе азайтады. Қазіргі, ал газға өлсек 6 есе азайтады бізге.
Бүгін дүниежүзілік обырға қарсы күрес күні. Қазақстан үшін бұл тақырып өте өзекті. Өткені елімізде қатерлі ісікке шалдыққандардың саны күн санап артып барады. Қазір есепте тұрғандардың қатары 190 мыңнан асып кетті. Оның үстіне қауіпті дерт жасарып жатыр. Мамандар обырдан қорғанудың негізгі тәсілі скрининг деп отыр. Обыр ойын баласына да көшті. Даниял 12-ге толғанда жүрісі ауырлады, көп өтпей төсекке танылды. Диагнозы жылындағы ісік. Оған 4 күн бұрын операция жасалды, қазір қайта қаз басып жүр. Басында ақсап бастадым, кейін аяғым жүрмей қалды. Бірнеше ай жатып қалдым, енді жүре алмай қалам ба деп қорықтым. Ал Хурсантбекке операция бүгін жасалады, ол да мидың қатерлі ісігіне шалдыққан. Отек бар, сол отек. Шымкентте жаттық, бір ай сол жақта жатып лечение алдық. Дерт жас таңдамайтын болған. Былтыр кеселге 36 мың адам шалдыққан. Қара тізімді сүт безі ісігі бастап тұр. Одан соң өкпенің қатерлі ісігі, асқазан, ішек, жатыр, мойын обыры көп. Есепте тұрғандардың саны 190 мыңнан асып жығылады. Солардың бірі Маржан Бидайбекова. Ол үш баланың анасы. Операция арқылы оңалып келеді. Басым ауыр, қатты қоймады. Басым ауыр, қатты мазалап жіберді. Массаж жасаймын. Біраз басылады, ертеңде қайтып ауырады. Қазіргі жағдайым барлығы жақсы, ойдағыдай. Кішкен көзіміз ісігі де біраз басылды. Жыл сайын онкологиялық аурулардан елде 14 мың адам көз жұмады. Ал індеттің ілмегіне іліккендердің 56% еңбекке қабілетті адамдар. Мыңға жуық операция салатын болса, соның 65%-дан жоғарысы қатерлі ісік болып келеді. Жалпы ісіктің қазіргі күнге дейін толық қандай фактордан болатын себебі анықталмаған. Бірақ енді зерттеулер бойынша радиациялық жағдайлар, стресстік, психоэмоционалдық жағдайлар әсер етуі мүмкін. Мамандардың айтуынша, жаман ауру түрлі жолмен жабысады. Сондықтан жылда жіті медициналық тексерістен өткен жөн. Өйткені ауру неғұрлым ерте анықталса, соғұрлым дерттің да осын табу оңайға түседі. Асима Нұрбайқызы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Жамбыл облысы Қаратау қаласында ерекше қабілетті бойжеткен тұрады. Туғанынан сал ауруына шалдыққан жан аузымен сурет салып кесте еттігеді. Оның картиналары бүгінде түрлі аукциондарға жолдама ала бастады. Ерекше қыздың қылғаламынан шыққан шығармаларына сұраныс жоғары. Ауылда жүріп, алысқа таныла бастаған бейнелеу өнерінің шебері жайында келесі материалда. Карантин кезінде картиналарын интернет арқылы саудалаған Аяжан қазір барынтасымен сурет салады. Республикалық байқауда бірінші орынды иеленген оның туындысы Астанада өткен қайырымдылық аукционына шығарылды. Өзгеге пайдасы тиіп, мұқтаж жандарға көмек қолын созған Аяжан үшін бұл үлкен жетістік. Көбінесе анимация жанын салғанды ұнатам, анимациялық суреттер, персонаждарды, сол табиғатты салған жақсы көремін. Одан да мақта салуым керек әлі деп шабыт алам. Аяжан бүлдіршін кезінен денсаулығына байланысты ерекше балаларға арналған интернатта оқыды. Алайда оның талабы мен қабілетін ескерген ұстаздар оған орта мектепке жолдама берді. Мектепті үздік аяқтаған талантты қыз қазір қылғалам шебер ғана емес, нағыз ісмер, ине ұстап кестеде тігеді, ән салып жырда толғайды. Осылай айтсам, сөзіме құлақ түрерсің, қолдарсың, әлде түсінбей сырттай күлерсің. Жанымды менің жүрекпен менде сезіні мен болып өмір. Сериалсаң ғана білерсің. Бұл өзі ерекше болды, кішкентайынан ерекше болды. Өте жыламайтын, ақылды қыз болды. Өте көңілді жүреді, қайта мені көңілдендіріп, өлең айтады кейде шаттан шынды. Аяжанның дарынын байқаған ұстаздары оған үнемі бағыт-бағдар беріп отырған. Қазір мектепте Аяжан Жуатайдың шығармашылығына арналған шағын көрме де бар. Мына жерде міне кезіндегі қаламмен салынған судақ тіршілік түрлі түсті қаламмен салынғаны. Үлгерім өте тамаша, керемет тұғын. Жазуларын көрсеңіз енді, ондай жазуды енді ауызбен енді қалам сақысталып жазған кезде керемет тұғын. Мен өзім информатиканы сабақ бердім, мен өзім перне тақтадан қарындаш таузына салып алып, әріптерді терген кезде енді таңғаласыз. Бұған дейін жүздеген картина салған Аяжан оларды көбіне қайырымдылыққа, я сыйлыққа берген. Әуесқой суретші бұл хоббиін болашақта бизнеске айналдырсам дейді. Өйткені әлеуметтік желіге жарияланған шығармаларына қызығушылық танытқандар жетерлік. Сондықтан картиналарының басын құрап, қайырымдылық көрмесін ұйымдастырмақ. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы. Бүгінге осы. Қызықтары маңызды ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласа аласыздар. Алда ауа райы болжамы. Аман сау болайық.
Армысыздар, 5-ші ақпан жұмаға арналған ауарай болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстікте қар аралас жаңбыр жауады. Петропавл мен Көкшетауда ауа температурасы күндіз 0-ден 1 градус жоғары, түнде 3-11 градус төмен. Қостанайда сынап бағанасы күндіз плюс 2, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Павлодарда күндіз 1, түнде 7 градус суық. Орталықта күн бұлтты, кей жерлерде қар жауады. Қарағандыда термометр бағаны күндіз 2, түнде 5 градус суықты көрсетеді. Жезқазғанда күндіз 1, түнде 12 градус суық. Шығыста да қар жаумақ, Семейде ауа температурасы күндіз 0-ден 1, түнде 5 градус төмен. Өскеменде күндіз 0, түнде 3 градус суық. Батыста жаңбыр жауып жол бойында мұз қатып көктайғақ болады. Сақ болыңыздар. Сонымен Оралда сынап бағанасы күндіз плюс 1, түнде 0 градусты көрсетеді. Атырауда күндіз 4 градус жылы, түнде 1 градус суық. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз 0-ден 2, түнде 1 градус жоғары. Ақтауда күндіз 9, түнде 3 градус жылы. Оңтүстікте күн ашық. Талдықорғанда термометр бағаны күндіз 2 градус жылыны, түнде 7 градус суықты көрсетеді. Қызылордада күндіз 5 градус жылы, түнде 3 градус суық. Түркістанда ауа температурасы күндіз 0-ден 11 градус жоғары, түнде 1 градус төмен. Таразда күндіз 13 градус жылы, түнде 1 градус суық. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкентте күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 13, түнде 0-ді көрсетеді. Алматыда күн ала бұлтты, күндіз 8, түнде 3 градус жылы. Нұрсұлтанда қар жауады, күндіз 0, түнде 3 градус суық. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.